Славян базарының жеңімпазы Димаш Құдайбергенов Евровидение байқауынан дәмелі екенін өткен бағдарламада айтқан болатынбыз. Оның шешімі әлігінге белгісіз. Дегенмен оған қазақстандықтар қатысуға толықтай құқылы екен. Бірақ та географиялық тұрғыдан келетін болсақ, Қазақстан Евровидениеге толықтай қатысады. Біздің қазіргі көздеп жатқан ниетіміз, үмітіміз, естеріңізде болса, бірнеше жыл бұрын осы Австралия мемлекетіне Евровидениеге бір жыл қатысып көруге рұқсат берілген болатын. Енді Қазақстанның тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай бізге осындай бір рет қатысуға мүмкіндік беріп сыйлық жасап қалады ма деген ниетіміз бар. Бұл Димаштың көздеп отырған мақсаттарының соңы емес. Алда көздеп отырған екі әніме бейнебаян түсірмек ойым бар. Ұмытылмас күн деген менің ең алғашқы композиторлық жұмыстарымның бірі. Және де заманауи қазақ эстрадасы негізін салған Лұқпан ағамыздың әніне жазылған Қазақстаным деген ән. Сондай ақ Мәскеу мен Прагаға барып келген соң наурыз айының 15-нен бастап ел аралап 25 концерт беру ойында бар. Ол Орал қаласынан басталып Астана қаласында тәмамдалмақ. Дегенмен ерекше концертті әнші туған жерінде өткізеді. Әркімдікі өзіне ай көрінер көзіне дейді ғой енді. Мен үлкен концертті Астанада, Алматыда өткіземін, және де Ақтөбе қаласында ерекше бір концерт думанды кеш өткізгім келеді. Естеріңізге сала кетсек, бұл Димаштың алғашқы концерті. Егер дүбірлі кештің куәсі болғыңыз келсе, Ақтөбе қаласына тартыңыз.